Кубаға әлемнің түкпір-түкпірінен барған 3000-дай желаяқ жыл сайынғы марафонға қатысып жатыр. Биылғы жарыс ел астанасы Гавананың 495 жылдық мерейтойына орайластырылған. Құрама штаттар, Мексика, Жапония, Австралия, Оңтүстік Америка және Еуропадан жиналған спортшылар шаһардың символына айналған Маликон жағалауы, төңкеріс алаңы тәрізді тарихи нысандарды аралап жарысты. Бұдан бөлек желаяқтар қаланың ескі бөлігінде 10 шақырым қашықтыққа жүгірген.